Павлодар облысының Железин аудандық прокуратурасында полиция қызметкері табелдік қарудан өзіне оқ атып, оң жақ иығын жарақаттап алды. Зардап шеккен полицей бірден ауруханаға жатқызылып, ота жасалды. Қазір құзырлы орган қызметкерінің өз-өзіне оқ атуына не себеп болғаны анықталып жатыр. По данному факту қызметкер ауруханаға жатқызылып операция жасалды. Бүгінгі күні жағдайы тұрақты. Өмірлік маңызы бар мүшелері мен сүйектері зақымдалмаған, денсаулығына қауіп төніп тұрған жоқ. Управление собственной безопасности департамента полиции Павлодарской области